Ladies and gentlemen, after five round contest, we go to the judges' scorecard for decision. All three judges, 49-46, win by unanimous decision and new. Итак, у нас новый чемпион в легком весе NFC Казахстан. Майзал Файтинг Чемпионшип Ильдар Кудайбергенов. Что за история? Что за история Ильдара? Становится новым чемпионом по итогу пятираундового поединка единогласным решением судей. Нагыз чемпиондык жекпе-жек. Сен еш күмәнім жоқ, чемпионсың, чемпион болуға лайықты екенін көрсеттің. Сенің өте ауыр өмір жолың бар екенін білеміз. Дәл осындай қиыншылықтарды өткеннен кейін, осындай чемпиондық белбеуге қол жеткізу, дәл қазіргі, дәл осы сәтте, қандай эмоциядасың өзің, өзіңнің сонда бір немен бөлісіп кетсең? Эмоцияға толымын, өз-өзім сәлім жатырмын. Аллаға шүкір, бәрі Аллахтың қалауымен ғой. Жақсылық болса да, жамандық болса да, бәрі Аллахтан ғой. Ал енді жекпе-жек келетін болсақ, екінші раундтан бастап Фанил Рафиковтың дезесінде аяғында жарақат бар екенін байқадық. Бұл сенің жасаған лоу-киктерің кесірі. Бұл алдын ала дайындалған нәрсе ме? Осы жайлы айтарым бар. Мен ораза айында Ақтөбеге барып, еркін күш командасында Айбек ағайдың қол астында тренировка жасадым. Бүгінгі істеген әдістерім бәрі Айбек ағайдың айтқан бойынша, план бойынша жоспар ғой. Сол Айбек ағайға бір сұрағым бай. Айбек аға, домашнее задание орындалды. Оценка сізден күтем, иншаллах ағай. Сіздің енді орысша айтқанда, надеюсь, я ваши надежды там оправдал. То, что вы время выделили, нервы потратили на меня, встретили меня как родного. Алла разы болсын сізге, ең біріншіден сол Айбек ағайдың қол астында тренировка істегеніме, соған мен өте ризамын. Оған мен Османжан Касимов деген бір ағам бар, сол бала айтқан, еркін күш командасында бар тренировка істе. Онда Жако, Мороз сияқты біздің батырларымыз, бауырларымыз қолдау көрсетіп, көмек көрсетіп, Аллахтың қалауымен бүгін жеңіске жеттік. Алла разы болсын. Чемпион болдың, белбеу қолыңда. Ендігі қадам қандай? Мен сол екі ай бойы Ақтөбеде жаттым. Үйдегілерді, семьямды, ата-аналарымды бәрін сағындым. Сол терезірек үйге барсам ба деп сол уақытты күтіп отырмын иншаллах. Сосын және де қасымда жүрген бауырларыма буду без имен. Кого-то если забуду, завтра огорчаться. Мои слова найдут нужные уши. Все, кто мне помогал, кто мне поддерживал, кто был рядом. Бәріне ассалам алейкум, Алла разы болсын. Сосын біздің Елес деген ағамыз бар, Кажев Елес. Это старший родной брат моего брата Рустама, друга детства. Брат, я давно тебя не видел, соскучился. Тебе большое ассалам алейкум. Иншаллах, скоро увидимся. Ильдар, бүгін Азамат Бақытов өте керемет жекпе-жек өткізді. Сөз жоқ, үміткерлердің бірі. Өзің қалай ойлайсың, келесі үміткер, келесі қарсыласың кім болу керек? Әлде Фанил Рафиков реванш сұрап жатса, келесі жекпе-жекке реванш беруге қалай қарайсың? Үміткерлер жайлы айтып кетсең өзің. Біздің негізі 70 килограмм салмақта өте тәжірибелер мықты спортсмендер көп. Оның бірі Азамат Бақытов, Олжас Ескараев, Хамзат Далгиев. Олармен мен ең жақсы араласам, жаңа Азаматқа да бірге вес қудық, бастан-аяқ істеттік, өзіміздің бауырларымыз дастархандас болдық. Олжас Ескараев бәрі қасымызда міне көмектесіп жатыр. Олармен шыны керек мен күмәнденем, олармен мен шығам, төбелесем дегенге. Өйткені мен олармен төбелеспеймін, мен өзімнің бауырларым. Фанил Рафиковқа келсек, ол жас бала, алда мысалы әлі талай жетістіктерге жетеді. Оған ничего личного, только спорт. Октагонға кірдік, төбелестік, шықтық, қол алыстық болды. Ассалам алейкум, алейкум. Өйткені у нас много чего общего есть. Поэтому ничего личного нет. Соперников я себе не выбираю. Нұрбек Қарабалаев, Мұнлыков. Всем ассалам алейкум. Олар мені баяғыдан біледі. Любой соперник берек, никогда мен айтпаймын. Жоқ төбелеспеймін или жоқ шықпаймын. Ол мықты, ол ауыр. Кімді береді, соны береді. Но қазір таңда жекпе-жек туралы ештеме айта алмаймын. Үйге барғым келіп тұр, үйдегілерді құшақтап, қастарында болып, соларды көргім келіп тұр, ең алдысы алдымен сол. Жақсы, Ильдар, сені түсіндік. Рахмет, жеңіс құтты болсын тағы да. Рахмет, ассалам алейкум.